Алматы іргесіндегі жаңа тұрмыс ауылын су басып жатыр. Алайда бұл апатты табиғаттың тосын мінезіне жатқызуға болмайды. Себебі тау суы арықтың жоқтығынан ауылға жайылып кеткен. Тіпті тұрғындардың аулалары мен жертөлелерінде толтырыпты. Сондықтан белуардан балшыққа батқан жұрт әкім қараларға наразылығын білдірді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Толарсақтан су кешкен тұрғындарды тығырыққа тіреген тау суы дәл осы жерге жиналады екен. Алайда ары қарай ағатын арықтың жоқтығынан ағын су ауыл ішіне жайылып кетуде. Сондықтан тұрғындар екі күннің бірінде ауламызды су шайып кетеді дейді. Салдарынан көшелер көлшікке айналып, айнала лай батпақтан құрғамайды екен. Мына міне стадион салынды, да? Содан бері мына арықты жабып, несін так жолынды жауып тастады, бүгіп тастады так. Содан бері бізде проблемалар шықты так. Жылға үш рет минимальный ущерб, сутаскать это вот нет, желтый живот. Мы так сидим берем-то не подвал дарм-то нет, так. Баша снда, хора снда берем-то нет вода так нет. Белуардан балшыққа батқан жұрт арық қазып, ағын судың арнасын басқа жаққа бұруды талап етіп отыр. Тіпті осы өтініштерін айтып, жергілікті әкімшілікке бірнеше мәрте арызданған екен. Алайда жылдар бойы жалғасқан мәселеге жергілікті билік енді ғана назар аудара бастады. Оған арнайы қаржы бөлінбейді, сондықтан осыны өзіміздің күшімізден бірігіп жасайық деп. Жаңадан арық қазып туралы жоспарладық. Өйткені орысша айтқанда разина всегда жаңа бір жола не керек қой, сол жаңа қауіпті алып тастау керек, сондықтан басқа жерін арық қазып суды басқа арнаға салу керек деп. Соған қажетті техниканы және қаржы көзін ұйымдастыру жөнінде ақылдастық. Ауылды басқан ағын судан бір жола құтылу үшін 240 метр арық қазылып, су арнасы бұрылатын болды. Сондай ақ, жергілікті билік бүлінген көшелерді жөндеп беруге уәде беріп отыр. Осылайша 10 жылдан бері шешімін таппаған тасқын су мәселесі бір аптаның ішінде шешілмек. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7-арна, Алматы облысынан.